Ресейдің ең ірі компанияларының акцияларының құнсызданды. Мысалы, Лондонда Сбербанкының акциялары 75%-ға дейін құнсызданды. Міне, 75%-ға дейін. Әлбетте, ол үлкен-үлкен, қалай деуге болады, жеңіліс, экономикалық және қаражаттық жеңіліс Ресей үшін. Ең жақын, ең үлкен көршіміз, былай басты біздің партнеріміздің ахуалы осындай болатын болса, бізде әлбетте ол әсер етеді. Бүгінгі таңда да көріп отырмыз, міне теңгеміз 500-ге жетті, девальвациядан кейін міндет түрде инфляция да орын алады, сонда қарапайым халық зардап шегеді. Азық түліктің жалпы товарлардың бағалары әлбетте аспанға ұшады.